кезекте премьера көрерменге жол тартты. Шахмет Құсайынов атындағы Қазақ музыкалық драма театры 27-ші маусымы Алло Мама драмасымен ашылды. Аталған қойылым Қазақстанның халық артисі Парасат орденінің иегері Жібек Бағысованың өнердегі жолына 65 жыл толуына орай көрермен назарына ұсынылып отыр. Сен есігіңнің қасынан өте шыққан кездегі сезімді мен саған айтып жеткізе алмаймын. Қойылым басталған сәттен ақ көрермендерді баурап алды. Алло Мама спектаклі ана мен бала арасындағы нәзік сезім иірімдерін бейнелейді. Алыстағы ұлын сарыла күткен жалғыз басты ананың баласына қоңырау шалып, тілдескісі келетіні сахналанды. Күйбең тірлікте анасы мен баласы телефонға телміріп, бір-бірінен қоңырау күтуге мәжбүр. Осы маусымды осы қойылыммен ашамыз. Қойылым жалпы ана мен бала махаббаты туралы. Біз көбінесе қазір технократты заманда күнделікті қарбалас өмірде жанымыздағы анамыздың, әкеміздің, ең жақын адамдарымыздың қадірін екінші орынға қойып қоямыз. Қызметті, тұрмысты, байлықты, материалдық құндылықты бірінші орынға шығарамыз. Бүгінгі қойылымның табиғаты, тақырыбы сол ауылдағы, шалғайдағы баласын ойлап егіліп, баласын ойлап аңсап сағынған ананың махаббаты мен қаладағы бизнеске шырмалған тұрмысқа әбден мойынсынған баланың анасын екінші орынға қойып өзінің тұрмысын бірінші орынға шығарған бала мен ана арасындағы диалогтардан құрылады. Сахнада екі ақ кейіпкер болса да қос әртіс адамға ой саларлықтай. Режиссердің ойын шынайы жеткізе алды. Ананың рөлін сомдаған Қазақстанның халық артисі Жібек Бағысова көрерменді бірден өзіне баурап алды. Парасат ордені иегерінің өнер жолында жүргеніне биыл 65 жыл. Сахнадағы алғашқы еңбек жолын 1959 жылы Талдықорғандағы Қазақ театрынан бастаған. 1995 жылдан бері Шахмет Құсайынов атындағы облысты Қазақ музыкалық драма театрының ақжаулықты анасы болып, әлі де өнерден қол үзген жоқ. Театрымыздың 27-ші маусымы ашылып атыр. Бұл үлкен той. Сол 27-ші маусымға жету үшін көп еңбектеніп, ұл қыздарымыз, барлығымыз Құдайға шүкір, мінекей бақытқа жетіп атырмыз, қуанышқа жетіп атырмыз. Театрымыз қазір осы республикадағы маңдайалды театрлардың бірі. Өзім Борабайдың қызымын. Бірақ анау 60-шы жылдан 94-шы жылға дейін мен Қызылорданың Нартай Бегежанов атындағы театрда еңбек еттім. Сол жерде Қазақсының еңбек сіңірген әртісі деген атақ алдым. Одан халық әртісі атағын алдым. Бірақ елде осындай 95-ші жылы театр ашылатын болғасын елге келдім. Кіндік қаны тамған жеріме келдім. Еркебұлан Төлеуов баланың рөлін сомдаған актер. Образды сомдау аса қиындық туғызған жоқ. Өйткені өз өмірімізді ойнап шыққандай болдық, дейді ол. Бұл спектакль мен үшін өте ерекше. Өйткені үлкен бақыт деп айтуға болады. Халық әртісі мен театрымыздың анасы Ақмола облысы бойынша жалғыз халық әртісі Жібек апайымызбен бір сахнада ойнау мен үшін үлкен бақыт. Бұл спектакль дайындық кезінде аса қатты қиындық туғызған жоқ. Өйткені спектакльдің өзі өте актуалды, әр адамның жүрегінен орын алатын ана тақырыбы, сондықтан да қазіргі жұмыс бабымен мүлдем уақыт бөлмей кеткен балаларға, мейлі әкім болсын, мейлі бастық болсын, мейлі бизнесмен болсын, бірақ анаға деген құрметін, анаға деген махаббатын ұмытпай, бұл спектакльден кейін шыққан адам міндетті түрде анасына қоңырау шалып, мен сені жақсы көремін, мама деген бір ауыз сөзді айтатындай дайындадық. Қойылым соңында облыс әкімі Марат Ахметжанов киелі сахнаның биігінен көрінген Жібек Бағысоваға ықылас гүлін табыстап, өнер жолындағы 65 жылдығымен құттықтады. 1996 жылы Ақан сері Ақтоқты драмасымен шамылдығын ашқан бүгінгі біздің театр, содан бері бір талай жақсы ауыз толтырып айтатындай жетістіктерге жетіп отыр. Осы сахна өзіне ғана тән ерекше өнермен, репертуармен, тек біздің ғана осы Көкше аймағында емес, сонымен қатар барша қазақ еліне, басқа да көршілес елдерге танымал бір үлкен театр труппасы болып отыр. Театр және оның актерлері бүгінгі дейін әлем және қазақ классиктерінен 200-ден астам қойылым
көрермендерге назарына ұсынылып отыр. Бір жарым сағатқа созылған қойылым өнерсүйер қауымның көңілінен шықты. 27 маусымда театр ұжымы көрермендерге тағы екі премьера дайындап отыр. Сондай-ақ алдағы уақытта жергілікті өнерпаздар Атырау қаласында өтетін тарихи қойылымдардың фестиваліне бармақ. Самал Ысқақова, Медет Қайыркенов, Көкше ақпарат.